Video recording Yeah. on YouTube. YouTube. Новый подписчик, короче. Новый подписчиктер қосылып жатыр. Индусских подписчиктер. Тадж Махалдың екі жанында бір-біріне симметриялы орналасқан екі маңызды ғимарат бар: мешіт пен жауап ғимараты. Батыс жағында орналасқан мешіт қызыл құмтастан жасалған және әлі күнге дейін діни мақсатта пайдаланылады. Ол исламдық сәулет стилінде тұрғызылып, Тадж Махал кешеніне рухани мән береді. Шығыс жағында жауап ғимараты. Ол да мешітке ұқсас болып салынған, бірақ діни қызмет атқармайды. Бұл ғимарат тек симметрияны сақтау үшін салынған және оның атауы да жауап немесе симметриялық көрініс деген мағына береді.